Бул шаһардагы жалгызлыкты карттар менен зейнеткерлерге арналган әлеуметтік тұрғын үйдің ауласы. Бүгін мұнда мереке. Ардагерлерге арналып Ұлы Жеңіс күні аталып өтті. Аталған коммуналдық мемлекеттік мекемеде жалпы 43 қарт тұрады. Оның үшеуі екінші дүниежүзілік соғыс, жетеуі тыл ардагері, қалғандары жақын жоқ зейнеткерлер. Молодые все помнят. И не потому, что я, скажем, воевала. Бүгінгі жастар өткен тарихты жақсы білет. Мен екінші дүниежүзілік соғыс ардагері әрі қарт адаммын. Маған бүгінгі жастардың осындай ықыласы өте қажет. Мен 91 жасқа келдім. Осы күнге дейін жастардың жақсы ілтипатына бөленіп келемін. Рахмет сіздерге. Жеңіс күні атты шарада ардагерлер мен зейнеткерлерді Бостандық ауданының әкімдігі құттықтап, Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының студенттері концерттік бағдарлама қойды. Ал ауған соғыс ардагерлері қарттарға қаржылай сыйлықтар табыстады. Осы әлеуметтік тұрғын үйге Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне, тылға еңбеккерлеріне және зейнеткерлерге өзіміздің рахметімізді айтуға келдік. Өткенде олардың біздің ата-бабаларымыз арқасында біз осында гүлденген Қазақстанымызда өмір сүріп жатырмыз. Қазіргі таңда Алматы қаласында тұратын ардагерлердің саны 2000-ға жетпейді. Бүгін сол саны сиреп бара жатқан қарттардың көңілі бір көтерілді. Студенттер қойған концерттік бағдарламаның соңы түскі аспен аяқталды. Аршын Кемелжан, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.